14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты қазақ елі, армысыздар қадірменді көрермен, назарларыңызда емен жарқын бағдарламасы. Көпшіліктің дін жайлы, мұсылманшылық жайлы түсінігі мешіт төңірегінен әрі аса бермейтіні белгілі. Ел ішінде имамдар туралы түрлі алып қашпа әңгімелер де бар. Сол шаңаржақ пікірлердің тоңын жібіту әрине ақпарат саласында қызмет етіп жүрген ағайынға тікелей байланысты. Яғни имамдардың күнделікті өміріне жақынырақ үңілгенде ғана көптеген күмәнді сауалдардың түйіні шешілмек. Ендеше таныс болыңыздар, студиямыздың бүгінгі мәртебелі қонағы Алматы қаласы орталық мешітінің бас имамы, белгілі қари Еркінбек Шоқай. Еркінбек мырза, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдім. Енді адам баласы қандай биікке самғаса да, қандай асуға аяқ артса да, ол енді оның бәрі сол ұшқан ясында көрген өнегенің жемісі деп айтамыз. Жалпы осы дін жолына түсуіңізге не себеп болды? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Енді дін жолы деген бұл ұлы жол ғой. Дін жолы бұл Алланың жолы. Дін жолы шын мәнінде әркімге нәсіп ете бермейтін сондай даңғыл рухани жол. Алла Тағала нәсіп етіп осы бала күнімізден осы салада келе жатырмыз. Енді біздің балалық шағымыз Кеңес одағының соңғы жылдары мен және тәуелсіздіктің алғашқы жылдары мен өтті, сонымен сәйкес келді. Сонымен біздің ауылда ағаларымыздың бірі Шымбол деген кісі, ол кісі осы біраз уақытқа дейін имам болып келді. Сол кісі 6 айлық оқуға қалаға барды. Сол кісі келгеннен кейін, сол 92 жылдың күзі, жаңадан мектеп басталып отқан уақыт, сол мектепке келіп, ол кісі, мен араб тілін үйретем, Құран үйретем, өздерің білесіңдер, біз мешіт ашып отырмыз ауылдан. Осы араб тілі, Құранға байланысты жаңағы сауаттарын, ашықларын келсе, айына болмашы ғана жаңағы нені айтты, сомманы. Осынша теңгеден, теңгеміз ол кезде меніңше сом болу керек кәдімгі. Әлі теңге айналымға түспеген уақыт, болмашы ғана жаңағы сомманы айтып, келіңдер сабақтан кейін кешке үйретем деп. Алла Тағаланың енді сондай бір көкейіме салғаны шығар, менің әкем орыс мектебінде оқыған, орыс класында. Аса дінге бала күнінен кейін содан уақытында тәрбиеленген кісі ғой енді. Дінге деген аса бір несі жоқ. Бетбұрыс ол уақытта. Дінге деген сауаты да болған жоқ. Атам енді коммунист болған кісі. Бірақ жаңағы ауылды басқарған, ауылда жаңағы біраз мемлекеттік қызметкер болған, ауылдың ісін жүргізіп, ауылда өзі беделі бар, ықпалы бар кісі болатын атам. Атам енді тәртіпті өте қатты сақтайтын. Мен атамның қолында өскен баламын негізінде, бірақ енді сәл жаңағы 4-ші класс, 5-ші классқа келгенде арғата жіберді мені әкешем қолына, енді бара ғой енді деп. Сол 10-11 жасқа келгенше мен атам мен әжемнің қолында өстім. Себебі немерелердің, ұлдан болған немерелердің жиен немере емес, кәдімгі өзінің ең үлкені болатынмын. Сөйтіп жаңағы кісі келгеннен кейін имам бір сондай бір ықылас оянды. Оқығым келді. Барғым келді, жаңа дүние. Баламыз ғой өзде, 11-12 жасар ғана баламын. 12-ден енді ғана асып атқан уақыт, 92 жыл. Сонымен үйге келдім де мен араб тілін үйренейінші. Имам, ауылдың имамы, ауылдың молдасы үйретейін деп атыр деп. Келгеннен жалындым әке шешеме. Сонымен түннің бір уағын ұйықтағанша сол жалынумен оксилен рұқсатын алдым. Рұқсатын алып, сосын жаңағы 20 сом болу керек екересінде болатын болса, 20 сомдарын алып, сол ертегіне барып жаңағы курсқа жазылдым. Енді ол мектептен тыс уақытта болатын курс, кешкі уақытта да жаңағы белгілі бір бөлмені өздері жаңағыдай уақытшаға алып.
міне осылай басталды. Сол имам маған себепші болды. Солай-солай арғата жаңағы Құранға түстік. Құранға түсіп, әр сүрені жаттаған сайын жаңа қызығып, кейін жаңағы жаздың мезгілінде сабақ тоқтап қалса да, мен жаңа ұстаздың молданың үйіне аптасына 1-2 рет барып, мұғалім сәніндегі жаңағы сүрелерді өзім жаттап, тапсырып, артынан қуып жүретінмін. Сондай бір ықылас болды. Бәрекелді, мынау енді Хакім Абай өзінің 10-шы қара сөзінде біздің қазақ дейді, молда баласына молданың ең арзанын іздеп, қат таныса болды деп оқытатын еді деген болатын енді. Бірақ сіздің енді атаңыз әріден ойлаған сияқты, жалпы осы жаңа қара танығаннан кейін білімді қайдан іздедіңіз, өзің оқуыңызды қайдан жалғастырдыңыз? Сол сабақты бастағаннан кейін бір 4 айдан кейін ораза айы келді, Рамазан айы. Рамазан айында ол уақытта ақсақалдар мешіттің жанында ауызашар болмайды. Кезекпен өздері ауызашар беріп, сөйтіп ауызашар болған үйде жаңағы ақшамды да, құптанды, тарауықтың бәрін оқып, түнгі сағат 1-2-де қайтатын. Сол ауызашарларға біз енді әлі қатты бір аяғымыз нық тұрып кетпеген, сол ауызашарларға намаз бастамағанбыз, ауызашарларға имам шақырды. Сол ауызашарларға барып, бір барғаннан кейін біз қызық болдық. Себебі ауызашар деген енді Алла Тағала сондай бір береке берген дастархан. Сосын қазақ бәрін аямай ауызашарға қояды. Тыққан-тыққанның барлығын жаңағы қонаққа сақтағаны бар, басқасы бар. Сосын ондай дастархан енді 6-шы кластың 6-шы сыныптың баласына енді ол жаңағы жібермес бір не ғой енді. Үлкен бір мүмкіндік. Мүмкіндік қой. Сонымен бір бардық жаңағы қызығып, екінші күні барғымыз келіп тұрады, кешке қарай ауырзан ұстаймыз. Кешке қарай жаңағы тары талқаның бар, мәйсөгің бар, етің бар, кәмпитің бар, бүкіл барлығы жаңағы алма бар. Ол уақытта мынау жеміс деген қыстың уақытында қиын еді ғой, қазіргідей емес. Жеміс жидектің бәрі тұрады жаңағы. Енді ауызашарға бәрін қойып жасайды. Сөйтіп сол ауызашарларда ақсақалдардың әңгімесін көп тыңдадық. Соны ақсақалдардың қасында жүріп, имамның уағызын тыңдап, ана жерде қызық енді көп нәрсе. Сөйтіп сол ауызашарлардан кейін, Рамазаннан кейін кәдімгідей бір ләззатын сезіндік. Намаздың да сол Рамазан айында намазды үйрендік. Сонымен Алла нәсіп етіп Шымкентке медресеге келдім. Шымкентте медреседе менің әкемнің інісі қалада тұратын. Ол кісі өзі жаңағыдай қамқорлығын алып, көбірек көмектесіп отырып, сол медресені Шымкентте бастадық. Сосын сол Шымкентте Алла нәсіп етіп мен Кәмілжан қари деген кісіге шәкірт болдым. Медреседе ол кісі сабақ беретін, Арыстанбаб медресесінде. Сөйтіп ол кісі менің жаңағы жаттау қабілетімнің алғырлығымды, жаңағы зеректігімді байқап, мені жайлап өзіне жақын тартып, сосын айтты, сен осы неге Құран жаттамайсың? Деп мені сол Шымкентте өзінің жаңа қарилар дайындайтын медресесіне шақырды. Ол кісі сабақ бергенде, ол кісі жүрісі, ол кісінің киім киісі, ол кісінің жаңағы сөйлеуі, содан кейін бізге жаңағыдай шәкірттерді кейде бір кішкене бір сергітейін деп ойлайма, Құранды алдарына береді де, сендер Құранның қай жерінен қаласаңдар, сол жерінен сұрақ қойыңдар. Мен сендерге жауап беремін деп отырып, кішкене Құрани шоу ұйымдастырып береді. Қарамайды Құранға. Қай жерінен ашасың, қоясың, арғыта жалғастырып өзі оқып кетеді жаттан. Оның барлығы бізге кәдімгідей үлкен бір өнеге болды. Сосын бізді қызықтырды, стимул болды. Сол кісі секілді болсам деген бір арман туындады. Ол кісіні жаңағы маған ұсынысы менің арманыммен сондай бір сәйкес келді де, сол кісінің Құран жаттататын медресесіне бардым. Сөйтіп сол Құран жаттататын медреседе Алла нәсіп етіп, жаңа әкем, атамның, мен атам қолында өстім дедім, осы бала күнімнен берген тәрбиесі атамның. Мемлекеттік қызметкер болған кісі ғой, ауылды басқарған. Сол кісінің тәртіп. Сен күнделікті өміріңді тәртіпке қоюың керек. Қай уақытта тұрасың, қай уақытта ұйықтайсың, қай уақытта түскі ас ішесің. Одан жұмысының бәрін уақытпен алдын ала бәрін реттеп отыру, жоспарлау. Сондай бір тәртіп. Сол тәртіп берілген маған өзі жаңағы берілген тәрбие, тәртіпке де байланысты. Ол маған көп көмектесті. Қарилар медресесінде оқып жүргенде сондай бір тәртіпті сақтап оқыдық. Аллаға шүкір, 3 жылдың ішінде жаттауы бар, қайталауы бар. Сосын жаңағыдай біз ұстазға соңында күнделікті 5 парадан жаттан оқып береміз. 6 күннің ішінде сіз Құранды толығымен ұстазыңызға жаттан оқып беруіңіз керек. Бұл яғни соңғы деңгей, ең жоғарғы деңгей. Содан кейін бізді ұстазымыз, сен енді қари болдың, бір ғана мәселе қалады, сен толығымен тарауықта кәдімгі намазға шығып беруің керек ұстазымыз секілді.
Ол ұстазымыздағы бізді қызықтырған ең негізгі бір ерекше қабілеттердің бірі тұғын. Тарауықта сен тұрып халықтың алдында жаттан намаз өтіп беру, хатым жасау Құранды толығымен бастан аяқ. Ол біз үшін кәдімгідей орындалмас арман секілді болады. Одан кейін Алланың қалауымен сіз енді мынау шетел астыңыз, Ливан топырағына табаныңыз дейді. Сол кезде қандай әсерде болдыңыз? Қандай енді Құран жаттағаннан кейін қандай мақсатпен бардыңыз ол жаққа мысалы? Мен Құранды бітіргеннен кейін, жаңағыдай деңгейге жеткеннен кейін осы Әбсәттар Дербісәлі Хазірет келген жылы үлкен республикалық Құран жарысы ұйымдастырды. Сол Құран жарыста мен бас жүлдеге бірінші орынға ие болдым. Себебі ол уақытта кәдімгі толық формада тұрған уақытым. Қай жерден болса да сұраса жауап беремін. Сонымен жарысқа түсіп, облыстық жарыста іріктеліп, орын алып, одан осы республикалыққа келіп те орын алып, сосын сол жерде біраз азаматтар мені таныды. Дін саласында жүрген ағаларымыз маған қызмет ұсынды. Сен мына мешітке имамдыққа барсаң қалай болады? Сен мына медресеге тәрбиеші болсаң, ұстаз болсаң қалай болады? Құран жаттаған бала екенсің деп. Ол кезде мен баламын әлі. Енді ғана 20-дан асып жатқан уақытым. Мен айттым, жоқ дедім. Менің енді ниетім әлі жаспын. Құдай қаласа, сол анау ауылдан шыққанда менің арманым бар. Мен араб еліне барып, осы мына арабтың тілін үйреніп, мына өзім жаттаған Құранның тәпсірін, Құранның мағынасын өзім тікелей түсіне беретіндей деңгейге жетсем деген арманым бар. Сол менің қазіргі алдыма қойған мақсатым, сол үшін мен шетелге оқуға кетсем. Енді Құран жаттап болдым ғой енді. Белгілі бір деңгейді еңсердім елде. Деп ол ағалар біраз үлкен кісілер оны қолдады. Дұрыс екен онда деп. Сөйтіп мен қызметтен бас тартып, арғата нәсіп етіп Ливанға бардық. Ливанда мен Ливанға жеткен уақытта бір көңіл толқу болды. Біріншіден, екіншіден үлкен жауапкершілік сезіндім. Ливан ол Шам өлкесі. Шам өлкесінде біздің Шам өлкесі деген өте терең тарихтың куәсі. Шам өлкесі куәгер көп тарихқа. Сосын мен Шам өлкесіне барғанда, жаңа Ливанға барғанда сондай бір алдыма мақсат қойдым бірінші күннен бастап. Мен әрбір күнімді, әрбір мезетімді ұтымды, тиімді пайдаланып белгілі бір жетістіктерге жетіп кетуім керек. Әрбір мезетімді, әрбір сағатымды босқа кетірмей, пайдалы білім алып қайтуым керек. Жаттаған Құранымды арғата жетілдіріп, араб тілін меңгеріп қайтуым керек деген өзіме сондай бір. Сол Ливан топырағына қалай жеттім, содан сондай менде мақсат пайда болды. Сол кезде сол нәрсені мен түйдім, көкейіме де түйдім. Сосын алдыма мақсат етіп те қойдым. Бірақ кәдімгідей жаңағы өзіңізге айтып өткен әңгімелер жаңа айттым ғой себептерді. Соның барлығын ойлағанда бір толқу болды. Сосын бір жағынан оның бәрін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссаламның сахабалардың жүрген жері деп оны сезінген уақытта көзіме жас та келді. Себебі ол әркімге, әрбір қазақтың баласына нәсіп еткен жоқ. Алла тағала бізге нәсіп етті. Бар ғой енді біраз қазақтың баласы, бірақ әрқайсысына нәсіп еткен жоқ. Шам өлкесіне сондай қасиетті жерге барып, кәдімгі арабтардың ортасында үлкен ғұламалар бар ол. Шам өлкесінен шыққан мысалы атақты ғұламалар өте көп. Еркінбек мырза, енді сізді мына қазақ елі, әсіресе осы дін жолында жүрген ағайын жеті қырағатты меңгерген қари ретінде біледі. Осы қырағат дегенді көрермендерімізге түсіндіріп кетсеңіз, және ол осы жеті қырағатқа меңгеру, жеті қырағатты меңгеру, игеру қалай мүмкін болды сізге мысалы? Қысқаша айтқанда, қырағатты енді шын мәнінде сұрақтар туады. Қырағат деген бұл Құранды оқудың, дыбыстаудың түрлі жолдар. Мағынасын өзгертпей, мағынасын өзгертпеген халде әр түрлі жолдармен оқу. Жай ғана өзің ойлап тапқан жолдар емес. Бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссаламның уақытынан Пайғамбарымыз сахабаларға қалай үйретті сол жолдарды. Сол сенімді жолдармен, сенімді риуаятшылармен, сенімді қарилардың жеткізуімен жалғасып келе жатыр. Жалпы 10 қырағат бар. 10 қырағат ол кәдімгі сенімді жолдармен, мутавәтир жолдар деп атайды оны. Сенімді тәсілдермен, сенімді кісілердің атсалысуымен жеткен 10 жолы Құранды оқудың. Барған кезде мен қариларға сол жақтағы ижазасы бар, тәжвидті терең меңгерген Құран тапсырдым.
барған уақыттан. Енді бос өткізбен көріп қол уақытымды. Сөйтіп, жайлап Фатиханы оқып бастап атсам, бір уақыттан ақыз айтады, сені вообще тәжбет жоқ дейді маған. А мен Қазақстан бойынша бірінші орын алып, қырғын елді шулатып жүрген қаримын. Енді өзім сөйтіп барғам ғой енді. Ана жерде кәдімгідей көңіл түсті. Мен не оқыдым сонда? Енді Құран жаттағанбыз, бірақ тәжбет деген ол Құранды мәнерлеп оқу. Қалай мәнерлеп оқу? Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қалай үйретті, сол үлгіде, сол жолмен, сол тәсілмен Құранды әрбір әрпін дұрыс дыбыстап, әрбір тоқтайтын жерде дұрыс тоқтап, әрбір бастайтын жерде дұрыс бастап оқу. Қысқасын айтқанда, тәжбет деген. Сол нәрсені біз енді елде жаңадан кеңес одағынан кейінгі жағдай елде енді дұрыс меңгермегенбіз ғой болса да енді. Бірақ жаттап та әйтеуір ұстаздарымызға рахмет, Алла разы болсын. Содан кейін мен кәдімгі намыстандым. Сенде мүлдем тәжбит жоқ деп. Тәжбит жоқ болса мен сол тәжбит бар қылуым керек. Деп кәдімгі ең қатал ұстаз болып танылады Ливанда. Шейх Жамал Аввант деген кісі бар. Сол Шейх Жамал Аввантқа мен ең қатал кісі деп естідім. Кәдімгі әрбір әрекетіңді дұрыс дыбыстамасаң өткізбейді. Сабағыңды ешқандай қабылдамайды. Әрбір әрекетті дұрыс дыбыстап өтуің керек. Сол кісінің алдына бардым. Жоқсыне Қазақстан нардан жығыл деген сөз. Иә, Қазақстаннан келдім. Менің ниетім осы Құранды арғата дұрыс меңгеруім керек. Сосын арғата осылай жаңа оған үстіне оқып, қызыққан үстіне қызығып, намыстанып, сөйтіп, Аллаға шүкір бір 2-3 пара жаттағаннан, 2-3 пара тапсырғаннан кейін қиналып, жайлап меңгере бастадық. Арғата тез-тез кете бастады. Сонымен Алла нәсіп етіп, бірінші Хафс риуаяты бойынша оқыдым, екінші Варш риуаяты бойынша оқыдым. Екеуін 4 жыл. Хафстың өзі мен 2.5 жыл жүрдім. Бір риуаятты. Ол жаңа 7 қырағат, 14 риуаятқа бөлінеді. Соның бір риуаяты бойынша мен кәдімгідей 2.5 жыл жүрдім. Шариғат ілімін игеру екінің бірінің оң жамбасына келе бермейтін белгілі енді. Енді оған енді үлкен сабыр керек, үлкен төзім керек. Сол бала кезіңізде, жаңа жас кезіңізде қолыңызды бір сілтеп, бәрін тастап кеткен кез, тастап кеткіңіз келген кездер болды ма? Әрине, шариғат ілімі өте қиын ілімдердің бірі. Бұл адамнан үлкен бір тәртіпті талап етеді. Сол тәртіпке кейде нәпсіміз көңілі келмейді. Әсіресе Құран жаттағысы келген адам ол кәдімгідей шегелеп арт жағына отыру керек. Отырып оқып, санағын жеткізіп, біздің өзіміздің Орта Азия тәсілі бойынша көп оқымаса, ол Құранды жаттай алмайды. Сондықтан сондай бір қиын кездер болды. Ол қандай жерге барғанда да бір алғашқы бір 3-4 ай сондай бір кезең болады. Өтпелі кезең. Қазақ халқы енді 3 ғасырға жуық отарлық езгіде болды ғой. Әсіресе мына кешегі кеңестік империя тұсында жүргізілген саясаттың салқыны өте қатты болды. Әсіресе соған қарамастан енді біздің жаңағы мешіттерімізді қиратып, Құранды қолымыздан алып қою алып қойғанына қарамастан, біздің халқымыздың жүрегіндегі ең басты иммунитет сол кезде иман еді бәрібір. Осының бір жола бізді сол асыл дінімізден бір жола ажырата алмауының себебі неде деп ойлайсыз сол кезде? Меніңше, ислам бізде сондай ұстаным бар, сондай пікір бар. Исламның ләззатын бір сезінген адам, ол ләззаттан айырылғысы келмейді. Бұл бірінші себеп. Біз 12 ғасырдан бері бұл діннің ләззатын сезінген халықпыз. Білеміз. Бұл дін біздің кәдімгі тұла бойымызға сіңген. Енді кейбір жаңа өзіңіз айтқан ғасырларда біраз сол бойымыздағы қасиетті әлсіретіп алған, соның ләззатын біраз ұмытыңқырап қалған кездеріміз болған шығар, бірақ толығымен халықтың қоғамның бойына кеткен жоқ. Екінші, біздің 12 ғасырдан бері мұсылманбыз ғой, Аллаға шүкір. Қарахандықтардың уақытында исламның қаншалықты өрлегені тарихтан белгілі, қаншалықты дамығаны. Сондықтан бізде ислам деген өзіміздің күнделікті салт дәстүрімізбен, санамызбен біте қайнасып кетті. Мысалы, баланы жай ғана сүндеттеу мәселесі.
ол бізде дәстүр. Діннен көрі дәстүр. Сүндеттелмеген қазақтың баласын табу қиын. Осы нәрсе бізді қанша отарда болайық, қанша жаңағы езгіде болайық, қанша құдалауда болайық, қанша мысалы жаңағы бізді діннен ұзақтататын, діннен ажырататын саясат болмасын, жаңағы іске асыра қойған жоқ. Жа, мынау дәстүр дегеннен шығады, сосын біздің мынау әдебиетімізде де кешегі өткен ұлы жаңа тұлғаларымыздың шығармашылығында да осы діннің бүкіл жаңағы артықшылықтары халыққа насихатталды. Мысалы, Абайдың өзі мынандай бір сөзі бар. Ғылымсыз оқыған намаз, тұтқан ораза, қылған қаж ешбір ғибадат орнына бармайды деген болатын енді. Осы сөздің бір астарын сіз қалай түсіндірген болар едіңіз? Енді Абай бұл жерде біздің санамызды қозғап отыр ғой. Сана, білім деген ол қайда қонады? Санаға қонады. Білім деген көкейге, жүрекке қонады. Сондықтан Абай осы мәселені ескертіп отыр бізге. Біздің басқа мақлұқаттардан айырмашылығымыз санамыз, парасатымыз, ақылымыз. Сондықтан Алла Тағала Құран Кәрімде айтады. Үштен бір бөлігі Құранның. Осы адам баласының санасына, парасатына, оның ақыл ойына байланысты. Неге сендер пікірлемейсіңдер? Неге сендер ақылға келмейсіңдер? Неге сендер естеріңе алмайсыңдар? Неге сендер парасаттарыңа салмайсыңдар? Бүкіл бар осылай. Көрдіңіз бе? Сондықтан біздің ерекшелігіміз басқа мақлұқаттардан осы. Санамыз, парасатымыз. Ал мұсылман, Алла Тағала осылай ескертіп отыр ма? Барлығын саналы түрде жасау керек. Ал ол үшін білім керек. Ол білмей қалай саналы түрде жасайды. Сондықтан санасына білім қону керек оның. А біліммен болғаннан кейін құлшылығы да, қарым-қатынасы да, сөзі де, іс-әрекеті де барлығы өзінің орнымен болады. Меніңше біздің Абай атамыз осы мәселені меңзеп отыр. Сосын Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: "Фа'лам аннаху ла илаха илляллах" дейді. Ең бірінші сен біл дейді. Біл Алладан басқа ешқандай тәңір жоқ дейді. Алладан басқа тәңір жоғын біз білуден бастауымыз керек. Көрдіңіз бе? Біл деп отыр. Алланың құдіретін шексіз екенін, Алла Тағаланың барлығын бақылап тұратындығын, Алла Тағаланың жалғыз екендігін, Алла Тағаланың жаратушы екендігін, Алла Тағаланың қамқоршы екенін, ерекше мейірімді, аса қамқор екенін, соны біл деп отыр. Көрдіңіз бе? Осының бәрін біліп тұрып құлшылық жасаса, онда мұсылман сол құлшылықтың ләззатын сезінеді. Имамдарға бүгінде, имамдарға бүгінгі жаңа мынау мемлекет қайраткері, қоғам қайраткері ретінде қайратын уақыт жеткен сияқты да. Өйткені енді дегенмен қанша қалай айтсақ та имамдар қазір бүкіл ауылдың, бүкіл елді, сол елді мекеннің кәдімгі ақылшылар деп айтуға болады енді, айтуға болады. Сіздің өзіңіз қазір бүкіл осы Алматы қаласының бас имамысыз бүгінде. Алматы қаласының орталық мешітінің тізгінін ұстап отырсыз. Мынау бұл жерде енді бір сырт бір сондай бір үлкен абырой ғой, бір жағынан, бір жағынан, екінші жағынан бұл үлкен жауапкершілік те енді. Қаншама жаңа өзіңіз айттыңыз, қаншама жұмыстар бар бастан асып жатқан. Тек қана ол жаңағы біз білетін жаңа уағыз айту ғана емес, көпшілік білетін уағыз айту ғана емес, оның ар жағында әкімшілік жұмыстарда көзге көрінбейтін жұмыстарда осы. Осы өзіңіз келген уақыттан бері атқарылып жатқан жұмыстарға қысқаша тоқталып кетсеңіз. Енді біздің жұмыстар көп жағдайда өзіңіз айтқандай жаңағыдай көзге көрінбейтін жұмыстарда көп қой, бірақ жалпы имамдар халықтың алдында. Біздің жасаған жұмыстарымыздың бәрі халыққа, жамағатқа көрініп отыр. Біздің өзіміздің діни басқарма, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы Серікбай Қажы Ораз Хазреттің жалпы діни басқарма басшылығының алдымызға қойған міндеттері бар. Қайырымдылық бағытында жастар ісі бар, әйелдер ісі бар. Сол бойынша кәдімгі күнделікті біз тапсырмаларды орындаудың өзіне үлгере алмай жатамыз. Себебі қазір жұмыстың ауқымы өте көп, өте үлкен. Халық мешітке күнделікті келген үстіне келіп жатыр. Қандай да бір мешіт ашылатын болса, екі ай болмай жатып, бір ай болмай жатып, ол мешіт жұмада адамға тола кетеді. Ол адам сенің мекемеңе келіп жатыр ма, халық, ол үлкен жауапкершілік. Оған сен дұрыс қызмет көрсетуің керек, дұрыс бағыт-бағдар беруің керек, дұрыс уағыз айтуың керек деген секілді. Бірақ енді кейбір үлкен шараларға мен тоқтала кетейін. Енді мешіт, діни басқарма ең бірінші біз Құранға қызмет жасаймыз. Осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы Серікбай Қажы Хазреттің тапсырмасымен осы Алматы қаласында біз үлкен республикалық Құран жарысы өткіздік көктемде, сәуір айында. Республикалық Құран жарыс бұл
бүкіл облыстардың барлығында іріктеу сайыстары өткізілді. Іріктеу сайыстарында тек қана 4 номинация бойынша бірінші орынды иеленген қарилар ғана келді. Сөйтіп үлкен осы әлемдік стандарттарға сәйкес ережелерін бәрін жасап отырып, сосын техникалық жағынан да бүкіл қамтамасыз етудің барлығын дұрыстап ұйымдастыра отырып, сол бүкіл республикадан 65 қари қатысқан. Ондай үлкен қарилар болғанда жаңа бірінші орын алған қарилар. Жай ғана қарилар емес, жаңағы барлығы 100-ден жүйрік болып шыққан, жаңағы 1000-нан тұлпар болып шыққан қарилар. Соларға біз Құран жарысы ұйымдастырдық. Құран жарысы 4 номинация бойынша өтті. Бас жүлдеге осы барлығы да демеушілердің көмегімен. Демеушілердің бұл енді жаңағы мешіттің қаражатымен болып жатқан шаруа емес. Демеушілерді ұйымдастырып, Құранға қызмет жасайық. Құранға қызмет жасайтын болсақ, Алла Тағала біздің елімізге, қаламызға береке береді. Сол сіздер үлес қосып жатсыздар, сіздердің кәсіптеріңізге береке береді. Себебі сіздер Алланың кәлемінің қызмет жасап жатсыздар. 14 ғасырдан бері бір мұрты бұзылмай, бір әрпі өзгермей келе жатқан Алланың қасиетті сөзі. Осы Алланың кәлемі 14 ғасырдан бері бір үмметті тәрбиелеп келе жатыр. Яғни ғана бір қоғамды емес, халықты емес, үмметті, әлемді өзгертіп келе жатыр қажет болатын болса. Деп сол демеушілердің көмегімен осылай үлкен Құран жарысы өткіздік. Сосын енді біз енді қайырымдылықпен көбірек айналысып жатқан жағдайымыз да бар. Себебі мешіт болғаннан кейін мешітке көп кісілер бір көмек сұрап келеді. Енді өмір болғаннан кейін солай біреудің жағдайы жақсы болады, біреудің жағдайы төмен болады, біреу жеткілікті болады, біреу мұқтаж болып қалады дегендей. Сол мұқтаждар келіп көмек сұрағанда енді ол біз өзіміз жанымыздан қалтамыздан шығармаймыз әрине. Бірақ сол мешіт болғаннан кейін мешітке азаматтар келеді, солардың көмектерін ұйымдастырып, жаңағы мұқтаж жандарға жеткізіп отыру. Несімен жұмысымен айналысамыз. Мысалы Алматы орталық мешітінің жанында бізде Ихлас деген қайырымдылық қауымдастық бар. Ихлас қазір енді қор ретінде тіркеліп жатыр. Сол қауымдастықтың көмегімен айына бір 2 миллионға дейін есептегенде көмек мұқтаж жандарға. Мынау енді бір үлкен науқандардың бірі мектеп маусымының басталуынан алдын сондай жандарға бір кішкене көмек ретінде, оларға бір демеу болсын деп мектепке жол науқаны ұйымдастырылады. Ол енді биліктің ол жерде үлесі болады. Жергілікті билік бар, жоғары билік бар, олардың сондай үлесі болады. Сонымен қатар біз діни басқарма бұл науқанды қолдаймыз. Діни басқармада әрбір облыстарда, үлкен мешіттерде, жаңа кішігірім мешіттерде болсын, осыны шама шарқынша ұйымдастырып отырамыз. Осы тәуелсіздіктен кейін келген нығметтерге біз қаншалықты солардың қадір қасиетін түсіне алып жатырмыз. Шүкіршіліктің берекесі жөнінде бір көрермендерімізге айта кетсеңіз. Қазақ халқы негізі шүкір етуші халық. Сондықтан да біздің елімізде елбасымыздың жүргізіп отқан салиқалы саясатының нәтижесінде және халқымыздың осындай сабырының, халқымыздың шүкіршілігінің және халқымыздың ниетінің дұрыстығының нәтижесінде осындай байтақ елде тыныштық болып отыр, тұрақтылық болып отыр, тату тәтті өмір болып жатыр, қаншама ұлттар өмір сүріп жатыр, қаншама діндер, мысалы дін өкілдері, бір жағымды қарым қатынас барлығының арасында бар. Сондықтан біз шүкір етіп жатырмыз. Бірақ шүкір етіп жатыр екенбіз деп тоқ мейілсуге болмайды. Біз шүкір етуді насихаттауымыз керек. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Ләйн шакартум ля азиданнакум ва ля ин кафартум инна азаби ля шадид". Егер сендер шүкірлік етсеңдер, шүкір етсеңдер. Шүкір ету деген не ол? Шүкір ету деген қазақшалап айтқанда қолдағы бар алтынның қадірін білу. Аллаға тәубе, осындай қолымда жақсылық бар екен деп бағалау. Бағыңды бағала дейді ғой. Бақты бағаласаң, ол бақ баянды болады. Бағаламайтын болсаң, бақты ұшырып аласың. Алла Тағала бізге тарихта бермеген көптеген нығметтерді беріп жатыр. Қазақ шын мәнінде осыншалықты дамыған, осыншалық танылған мемлекет тарихта болмаған деп айтуға да болады. Аллаға шүкір. Егер осының қадірін білсек, Алла Тағала бізге арттырады. Нығметті де арттырады. Басымыздағы бақты, қолымыздағы алтынды, елдегі тыныштықты, тату тәтті өмірді, рызқымызды, бала шағамызды бәрін арттырады. Өзіңіздің мынау бүгінгі мағыналы да салиқалы әңгімеңізге үлкен алғысымыз айтамыз. Алла сізге қуат берсін. Осы мынау дін жолында қызметтеріңізді Алла сауаптан жазсын.
Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Бүгін студиямызда қонақта болған Алматы қаласы орталық мешітінің бас имамы, белгілі қари Еркінбек Шоқай. Еліміз тыныш, еңсеміз биік болғай ағайын.